бір аптаның ішінде 100 дана аяқ киіміңізді өткізіп береміз. Бола ма? Армакс компаниясы. Ұтылған ешкім жоқ, бәрінің көңілі тоқ. Мына бүгінгі жетістікті атап өтпесек болмайды. Кешке мейрамханада кездесейік. Арман? Ей, сен әлі кеймегесің бе? Маржан күтіп қолдау. Мақсат, сен өзің барып айтшы. Мен шаршап тұрған сияқтын. Бәрі дұрыс ба? Әрине, бәрі дұрыс. Сен барып, өзің кездесіп, қол қойып қайт. Жақсы барсам, өзің барып қойтайын. Арман, шүкір шаруалар оңды болып келе жатыр. Армандар орындалады. Мақсатың айқын болса. Жақсы, жол болсын. Жанна ханым, сіз осындасыз ба? Әрине. Менен сіздерсіз өмір сүре алмаймын ғой. Біз де сізсіз өмір сүре алмай қалдық қой қазір. Жаңбыр ма, қар ма? Күшті екен, иә? Иә. Жанна ханым, бір шындықтың бетін ашайын ба? Ашыңыз. Мен өмірімде осыншама уақыт бір қызбен өткіземін деп ойламаппын. Шын айтам. Енді адам араласқаннан кейін, жақын араласқаннан кейін бір-біріне қатты бауыр басып кетеді екен. Оның үстіне өзіңіз жек көретін адаммен осынша уақыт бірге өмір сүрем деп тіпті ойлаған емеспін. Ой, қарт. Білесіз бе, Мақсат? Мен де бұл жұмыстан аса қатты ләззат алып жүрген жоқпын. Қойыңыз. Өйткені мен сізді жек көремін. Вау! Шын ба? Шын. Тағы да айтыңызшы. Жек көремін. Жанымау. Қатты-қатты жек көремін. Жүрегіммен қабылдап тұрмын ғой. Олай болса, несіне күтеміз? Осындай сәтті пайдаланып, осындай айлы күннің аясында менің сізге деген сезімімді, сізге деген махаббатымды білдіруге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Мен сізді жек көремін, Жанна ханым. Шын ба? Рас. Рас па? Мен бұл деген бақытты адам. Өйткені білесіз бе? Мен сізді иттің етінен жек көремін. Иттің етінен? Не деген бақыт? Не деген бақытты? Сіз менің бүгінен бастап жан жарым емес, жан жауымсыз. Сіз бүгіннен бастап өмір бақыға мен үшін дұшпан болып қаласыз. Ал мен сізді өмір бақи ұнатпауға ант етемін. Ант. Жанна ханым. Мақсат, негізі маған әзіл көй жүктер ұнайды. Рахмет. Бірақ сен ондай емессің. Солай ма? Жақсы, онда мен бара берейін.
сіз қала беріңіз. Жай ғана отырсыз қой, иә? Мен жоқ кезде бір нәрсе жеп қойсаңызшы. Байымдамаңыз, жемеймін. Қатты үйреніп қалдым. Мақсат, жұмыстың аты жұмыс. Сондықтан да ренжімеңіз, мен сізбен бірге барамын. Күте тұрмыз, телефонымды алып шығайын. Неменеге артымнан келе жатырсыз? Әлде басыңыз айнап қалды ба? Жоқ, Жанна ханның. Сіз жоқта бірдеңе жек қоям ба деп қорқамын. Олай болса жүріңіз, өзім бәрін қадағалайын. Мақсат, Арманға не болды? Арман! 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 Әй, бауырым! Досым, Арман! Арман! Арман деймін! Арман, не болып қалды, Арман? Бар, сұға кеш дейсі! Арман! Арман, ойыншы! Досым! Жүрегі соқтырма! Дем алып жатырма, қараш! Соқтыр! Арман! Не болды бұған? Бұрыннан да осындай бармеді? Асымасы болған! Арман, досым, тұрш! Бірақ жазылу керек. Арман, дем алды. Тергеуге келдіңіз. Аға, не оқып қалды? Қайда жүрсің сен? А? Қайда жүрсің? Әшіңде адамның жанынан шықпайтын. Өліп қаласыз деп тұр. Арман, досым. Тоқтай тұр. Сонда сен мені кінәлап тұрсың ба? Кеш, бар, басымды қатырмай. Бар, жедел жәрдем шақыру отанда. Болды дейсіз. Арман, Арман, тұрш. Дем ал, дем ал. Терең дем алшы. Аха, осылай демал, демал. Терең демал, Арман. Терең демал. Аха, осылай. Арман. Ал, саламатсыз ба. Арман. Арман. Дәл жәдім ба? Арман. Арман, ойын іштейм, Арман. Дос, мен көлік берейді. Шыта, шыта. Қош келдіңіздер. Бізге хабарласқандарыңыз, қандай жақсы болған. Бізде барлығы соңғы технологиялармен жабдықталған. Тоқтай тұрыңызшы. Көлік қай елде жасалған? Көлік? Иә. Көлік Кореяда жасалған. Бұндай тек қалада бізде ғана бар, сосын Майкл Джексонда ғана бар. Жанна. Сен. Сен не болып жатқанын көріп тұрсың ба? Дәл осындай сәтте осылай істемейсің шығарсың енді. Мақсат. Шарт тыңдады, шарт. Шыныңыздер, мініңіздер. Біздің 5 жылдыздық реанимобильге мініңіздер. Ауруханаға жеткеннен кейін ішінен шықпай қойған науқастар бар. Болды, рахмет. Өзіміздің көлікпен барамыз. А? Жанна, сен қатты кетіп қойған жоқсың ба? Сәкен, жұмыстың аты жұмыс. Қазақтар түсінбейсің. Осындай 5 жылдық реанимобильге мінбейміз дейді. Шық, шық, шыға. Келдік, келдік. Өкпе қабынған пневмонияның кейінгі стадиясы. Бұл өте қауіпті. Маған өкпе жоқ шығар екен. Мақсат мырза, күлкі деген жақсы қой күле білген адамға. Бірақ бір күн кешіккендеріңізде күлкілеріңіз тіке алмай қалатын едіңіздер. Кешіріңіз. Түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Сырқаты ауыр, иммунитет түсіп кеткен. Бір сөзбен айтқанда емдеу керек. Емдеу керек? Иә. Жалпы сіздер біздің клиникаға жақсы келдіңіздер. Біздің клиника қаламыздағы ең озық клиникалардың бірі. Тіпті болашақ клиникасы десе де болады. Бізде препараттардың бәрі шетелдерден келеді. Сәл қымбаттау, бірақ қуаты күштірек. Препараттың барлығы шетелде жасалған дейсіз бе? Иә. Ана жақта менің әйелім тұр. Кішкене сараңдау адам. Қазір келіп, препараттар қайда жасалған десе,
Қазақстанда жасалған деп айтыласыз ба? Енді бұл болашақ клиникасы ғой. Бұл қалай болар екен? Бізде... Дәрген. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Айтпақшы, дәрі-дәрмек қай елде жасалған? Дәрі-дәрмектің бәрі Қазақстанда жасалған. Сенің бізсіз бе? Әрине. Неменеге онда сыртындағы жазулар ағылшынша? Ол енді былай ғой. Ол ағылшынша емес, латынша. Мақсат, мені ақымақ етпей ақ қойшы. Мен кішкентай қыз емеспін. Мен сені кішкентай қызсың деп тұрған жоқпын. Жанна, сен жағдайды көріп тұрсың ғой. Менің жан досым хал үстінде жатыр. Өмір мен өлімнің арасында жатыр, сен түсініп тұрсың ба? Шарттың аты шарт. Шартылай бермейсің сен. Иә, білем. Дәрілердің бәрі шетелде жасалған. Америкада жасалған. Германияда жасалған. Не істейсің сен маған? Не істейсің сен маған? Ұтыла сал. Ойлан, саған дос керек пе? Әлде бәс керек пе? Таңдау жаса. Мен сені бар ма? Шынмен де жек көрем. Осы бәс аяқталсын, ісім сенімен болсын. Осыдан көрде тұр. Мен сенің түбіңе жетемін, хайуан. Күресің мені. Бір тамшы шетелдің дәрісі енгізілетін болса, ұтыласыңдар. Сауал, кешір. Досым. Сауал, кешірші мені. Сәй шыдашы. Сауал. Дәрігер? Иә. Емді бастаңыз. Жақсы, мен қазір қыздарға айтайын. Жоқ, дәрігер. Болды досым, бәс те ұрсын, бәрі ұрсын. Ең басы бастың амандығы. Сені маған аман болғаның керек. Мақсат. Не, айтшы. Сен берілмеге тиіссің. Егер де сен ұтылсаң, онда мен де ұтылам. Ал мен өмір бақи жеңіліп көрген жоқпын. Сондықтан да сен ұтылмаушы досым. Мен саған сенем. Ата! Аман ата! Шына бауырма. Аз қалды. Аман ата! Аман ата! Шына бауырма, шына. Қазір мен келдік, келдік. Келдік. Қайдамын. Мынау не? Ненің иісі мынау? Әлде бақирек боп кеткеннен саумын ба? Қайдамын мен. Ой, құдай-ай. Жоқ. Мен шынымен де өліп кеттім ба? Қайдамын.
Рахман. Есіңді жиыш. Самал. Сенбісің? Самал. Дұрыс. Демек, мен жұмақтамын. Тұрды! Есіңді жидың ау әйтеуір, Арман. Самал. Жұмақ деген осындай болады екен ау. Жаным. Келші. Келші маған сүйіктім. Арман. Ей, Арман. Ей, Арман. О, ерсін жейді бала. Е, қалай болдың? Төріліп қалған сияқтым. Мә, бұра сорпаны шуал. Кел, тұр, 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 тұр. Кел, жақсылап шуал. Ас адамның арқау деген. Ей, е, еш, еш. Уф, жаным. Қалай? Ей, кішкене. Жан шақырғандай болдым. Келесі ап, нокаутқа кеттің ғой сен. Топ ете қалдың ғой. Ей, нокаут болса, нокаут болған шығар. Ей, айттым ғой. Үш күннен кейін адам болады деп. Ой, біздің қазақтың емі деген керемет қой. Керемет қой. Қандай ем ата? Қандай ем болушы еді? Кәдімге адыраспан, қойдың майы, сонан соң кішкете ғана сама бұл үшейіне. Сама бұл үшейіне? Иә. Сама бұл үшейіне. Шын ба, ата? Қалжың ғой, қалжың. Дәр-дәрмектің арқасы ғой. Иә. Біз сен деген бізді орта ғасырды өмір сүріп жатыр деп ойлайсың ба? Медицина деген ұрып тұр бізде. Біздің ауылда жоғары санатты, халықаралық дәрежедегі ветеринарлар жұмыс істейді. Ветеринар. Қалжың ғой, қалжың. Ата, адам өзілейін деп жатса да қалжыңыз таусылмайды екен. Ең дұрыс қой енді. Күлкі адамның өмірін ұзартады дейді. Емдеп жатқанымыз ғой сені. Рахмет, ата. Аты, дәрханалардың барлық жерінде біздің Шымкенттік препараттар қаптап кетті ғой. Сізді көріп, ауылға келіп, жан шақырғандай болдым. Ауылдың ауасының өзі энергия ғой. Қазір мен тұрып. Бірден тұрғы жүрілетін біздің ветеринарлар сонда күшті емес. Енді сырқатын қайтқан жоқ. Қазір орнынан тұрып тайлаңда көтіп жүрме. Жатып емделу керек біраз. Сосын қымыз ішіп, тыныш жатып демал. Ана шетелдің дәрісінің керегі де жоқ. Керегі де жоқ. Бүйтіп деп демал бұл. Ата бәрін білей ма? Айтпақшы. Ана екі құйыр шық қайда. Жүр қой. Түсінікті. Осында де. Мұна жарақа деген. Бірде бір шетелдің өнімі жоқ. Барлығы өзіміздікі, барлығы табиғи. Қайта берсек болатын сияқты. Алло. Я, мистер Саймон, саламатсыз ба? Бәрі ойдағыдай. Жағдайлары қиын. Жарайды. Сау болыңыз. Түс
ішкен ішесіздер ме? Иә. Мәрін естідім, балам. Иә, сүйтпе істесеміз деп осында жағдайға тап болдық. Иә, бір ыңғайсыз жағдай болды. Қазақтар қиналғанда не ауылға, не Лондонға қашып жүреді. Немене, Лондонға ақшаларың жетпей қалды ма? Ата сізді де. Қатырас. Менің айтқандарым келді ме бастарыңа? Өй-өңшің, импорттың балалары. Мен сенбеуші едіңдер. Мен едіңдер. Ақыр аяғында бір түп адыраспанға зар болып қалдыңдар ғой. Енді тағдыр. Не істейміз? Өзіміздің тауыр тұтынамыз. Өндірмеген болса, өндіреміз. Да. Сауап болды сендерге. Сауап болды. Өзіміздікі мен сенбеуші едіңдер ғой. Енді өзіміздің өнімді өндіру өздеріңнің мойындарыңа ілінді. Ай, өмір деген қызық қой, а? Айтпаңыз. Баяқ сөздерің есерінде ме? Қандай? Қандай өшет? Жаса, жаса, жасап кет. Тез, тез, жасап кет. Мүмкін болса, жасап кет. Ертеңді ойлама, бүгін жасап кет. Ал қазақтар не жасайды дегенімде? Қазақтар ақша жасайды деп еді. Сендердің сөздерің ғой. Енді ақшаларың қайда? А? Ұмытпайсыз ата, е? Ата. Біз ақшаны жасаймыз дегенде, ақша бізді жасап кетіп отыр ма? Әне? Жоқ, қалай есіңізден шығармағансыз? Мұндай топастықты қалай ұмытасың, балам-ау? Осындай жеңіл-желпі ойлардың кесірі қазіргі халіміз. Жұрттың бәрі жасап кетуді ойлайды. Ауырдың үстіменен, жеңілдің астыменен, ал еңбекті ойлап жүрген адам жоқ. Бәрінің ойы алу. Алу, алу, алу. Беруді ойлап жүрген бір адам жоқ. Тек қана алуды ойлайды. Ал өмірдің заңы сол. Әрбір алашақтың артында бере шағы бар. Рахметін беріп тұру керек дейсің. Жоға, ондай мағына демес. Мысалы, біз ел ретінде қазір жай ғана тұтынушымыз. Басқа елдердің жасағандарын алушымыз. Бірақ енді бізде бір ел болып. Өзіміздің ойымыздағыны қиялды, шынды қайналдырып, бірнесені өмірге жасауымыз керек қой. Ертең артымызды бірнесе қалу керек қой. Біздің қолымыздан келмейтін еш нәрсе жоқ. Сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тапта бар қала. Бар қала. Дұрыс. Осының бәрін қайдан білесің ата? Менің білетінім аз балам. Бірақ бір білерім, өмірдегі кездейсоқтықтың барлығы ол кездейсоқтық емес. Тағдыр сендердің бастарыңа бұл сынақты тегінден тегін берген жоқ. Бәрі намысқа байланысты. Бұл бәсте мұна сендердің жеңілуге қақыларың жоқ. Намысың болса, білім ал. Талаптан, ниеттен, әрекет жаса. Қазақтың да қолынан бірнеше келетінін дәлелде. Уақыт келді. Ата. Өзіміздің өніммен өмір сүруге болады. Бірақ ана миллион долларды қалай өндіреміз? Өзіңіз ойлаңызшы, сол бір айда тапқанымыз. 1000 долларға жетеді ма, жетпей ма, мен білмеймін, шаршап кеттім.
сендерді осындай жай бір сынақтан сынып кетеді деп ойламаппын. Мен сендерге бір құпияны ашайын ба? Қандай? Дүниедегі ең мықты, ең талантты, ең ақылды, ең жолы болғыш адамдарға тән бір белгі бар. Қандай белгі? Ол тек қана мықты адамдарға тән белгі. Қандай? Ол адамның оң қолының алақанында М деген жазу бар. Ем. Бәрі өз қолымда.